Сәлеметсіңдер ме балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Второй класс. Урок номер 50. Тема «Самое важное и маңызды». Мы продолжаем изучение раздела «В здоровом теле здоровый дух». Сегодня на уроке ты научишься понимать, о чем говорится в стихотворениях, сравнивать предметы по размеру, высказывать свое мнение. Задание номер 1. Послушайте стихотворение. О чем оно? Өлеңді тыңдаңдар, ол не туралы? Ликует весь народ, звучит, поет домбра. Весенний Новый год, желаю всем добра. Как вы догадались, это стихотворение о Наурызе. О каком празднике говорится в стихотворении? В стихотворении говорится о празднике Наурыз. Что желают люди друг другу в Наурыз? В Наурыз люди желают друг другу добра. Слово ликует, радуется, куанада деген сөз. Задание номер 2. Прочитай. Назови продукты, которые необходимы для приготовления праздничных блюд. Оқы. Мерекелік тағамдарды дайындау үшін қажетті азық-түліктердің аттарын ата. Наурыз көже, вода, соль, курт или айран, вяленое мясо, пшеница, ячмень. Вяленое мясо, сүр ет, ячмень, арпа. Наурыз көже дайындау үшін су, тұз, құрт немесе айран, сүр ет, бидай және арпа қолданылады. Салат жайлау. Жайлау салатын дайындау үшін помидоры, огурцы и зеленый лук, қызанақ, қияр, көк пияз қолданылады. Лепешки табанан, мука, молоко. Табанан дайындау үшін ұн, сүт қолданылады. Напиток шубат, верблюжье молоко. Шубат сусынын дайындау үшін түйенің сүті қажет. Задание номер 3. Напиши предложение в тетради. Сөйлемді дәптеріңе жаз. Наурыз көже – главное блюдо праздника Наурыз. Наурыз көже – Наурыз мерекесінің басты тағамы. Сөйлемді дәптерлеріне өте әдемі етіп жазыңдар балалар. Задание номер 4. Прочитайте названия продуктов. Обсудите с одноклассником, какие из них полезные. Назовите их. Тағамдардың аттарын оқыңдар. Сыныптастарыңмен олардың қайсысы пайдалы екенін талқылаңдар. Оларды атаңдар. Колбаса, чипсы, сыр, морковь, яйцо, йогурт, хлеб, банан, сок, кола, картофель фри. Шұжық, чипсы, ірімшік, сәбіз, жұмыртқа, йогурт, нан, банан, шырын, кола, фри картофелі. Полезные продукты, пайдалы тағамдар, пайдалы азық-түліктер, сыр, морковь, яйцо, йогурт, хлеб, банан, сок. Задание номер 5. Прочитайте диалог. Посмотрите картинки, сравните продукты по размеру, составьте свои диалоги. Диалогты оқыңдар, суреттерді қараңдар. Азық-түліктерді өлшеміне қарай салыстырыңдар. Өз диалогтарыңды құрастырыңдар. Ананас больше, чем апельсин. Ананас апельсиннен үлкенірек пе? Да, ананас больше, чем апельсин. Я, ананас апельсиннен үлкенірек. Чеснок меньше, чем яблоко. Сарымсақ алмадан кішірек пе? Да, чеснок меньше, чем яблоко. Я, сарымсақ алмадан кішірек. Картинки, суреттерге қараңдар. Ананас, апельсин, яблоко, чеснок. Больше, үлкенірек, меньше, кішірек. Ананас больше, чем яблоко. Ананас алмадан үлкенірек пе? Да, ананас больше, чем яблоко. Я, ананас алмадан үлкенірек. Чеснок меньше, чем апельсин.
Чеснок апельсиннен кішірек пе? Да, чеснок меньше, чем апельсин. Я сарымсак апельсиннен кішірек. Задание номер 6. Послушайте стихотворение, о чем оно. Өлеңді оқыңдар, ол не туралы. Шубат. Что за вкус и аромат? Пиалы разлит шубат. Хочешь пить — попей шубат. Хочешь есть — поешь шубат. Слаще меда наш шубат. Так в народе говорят, как волшебный эликсир, он тебе прибавит сил. Бұл өлеңде шубат туралы айтылады. Закончите предложение, напишите в тетради. Сөйлемді аяқтаңдар, дәптерлеріңе жазыңдар. Я думаю, что шубат – это какой напиток? Бұл қандай? Сосын слова подсказки, керекті сөздер. Полезный, пайдалы, вкусный, дәмді, кислый, қышқыл, жирный, майлы, молочный, сүтті. Я думаю, что шубат – это полезный, вкусный напиток. Мен ойлаймын, шубат пайдалы, дәмді, сусын. Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующих встреч. Спасибо за внимание.